Йоу, қалайсыңдар, достар? Сіздермен бірге Қазақша FIFA арнасы. Бүгін біздерде деген TOTY событиясы шыққан болатын, бірақ енді толық шықпады. Просто басы шықты деп ойлап тұрмын енді. Сол TOTY событиясына обзор жасаймыз и және де ішінен пактар ашамыз, обменнен пактар ашамыз. В общем, пактарды көп ашатын боламыз, сондықтан да осы видеоны до конца көріңдер. Мінекей, біздің уже бірінші пагымызды да ашып басып кеттік. Бұл біздерде деген мынау қандай ел? Так, ПП, кумир. Бұл бізде енді дейтін біреу түсті. Бұл промокодтың нелері бар, короче, сондай. Енді, достар, ең бірінші біздер деген давайте звездный абонементке кірейік. Бұл жерде бізге 108 вераны береді екен. Және де 60 уровеньнен тұратын осындай бізде новыйдан звездный абонемент шықты. Короче, осындай. Так, онда ендеше давайте біздер деген көп созбай TOTY событиясына кірейік. Команда года. Так, настало время команды года, выбранные фанатами. Нас ждет множество событий и развлечений в честь лучших из лучших, дейді. Анау мынау, короче, Беллингем, как всегда, айтып түсіндіріп жатыр. Одан өтіп кете салайық. Так, основная деген функция, ой, вкладкасында тұрмыз. Так, раскрытты басамыз. Так, бізде қатып жатыр, бесплатно 100 мың монетаны алатын боламыз, достар. Так. Және де мына жерде играйтты басып, там осы командалармен ойнап шығамыз деп, по-моему, 65-74 дейді. Сосын ең соңында біз 91 Масхераноны алуға болады екен. Келесі вкладка, вкладка деген қалай кетті? Келесі вкладка бізде деген путь к кумиру деген. Так, яғни мына жерде біз деген заданиялар істеп, жетондарды алып и сонымен мына жақтан пак па бір нәрсе ашамыз, және де ең соңында кумирді таңдап аламыз өзіміз, по-моему. Мына жерден осындай, осы жерден кумирларды таңдап аламыз, короче, сондай. Келесі бізде претендент А деген вкладка. Вкладка добро пожаловать в главу потенциал бір нәрсе. Так. Бұл жерде тоже сондай, достар, мына жерде төртеуін, үшеуін, то есть ойнаймыз. Одан кейін сыйлыққа TOTYдің А деген жерден аламыз. И так, мына жерде предложение мен реклама. Так, мына карталарды ашамыз и бірдей игрок түскен кезде мыналардан таңдайтын боламыз, то есть алатын боламыз. Келесі бізде галерея TOTY деп, TOTY деген, яғни галерея. Бұл жерде так, чисто осындай жерден, мына жерден претенденттерді қарауға болады. Мына жерден бесплатно жетпіс бес тоқсан жетіні ала салайық. Так, бұл жерде бізде кім түсті? Так, жарайды, мына жерден, короче, жетондармен сатылмайтын игроктерді, по-моему, алуға болады. Сондай, короче. Ламин Ямал статистика 115 скорость дейді ма? Мінекей, қараңдар, Левандовский мен Ямал бар екен. И мына жерден сол үшін жетондарды обмен жасауға болады екен, достар. Бірақ та невозможно 107-ні, так, тоқсан сегіз, тоқсан тоғыз, бес ақ жетонға обмен жасаймыз. 107, екі жүз елу ақ. Бізге деген алты жүз жинау үшін жүз жетінің төртеуі ма, сондай керек болады дей ма? Сондықтан да сондай қиын, в общем, бұл жерден ала алмаймыз, по-моему. Так, обменге барайық. Бұл жерде деген тоқсан сегіз, жүз жеті пак бар екен, бірақ екі TOTYдің игрогы керек. Бізде ол жоқ, сондықтан аша алмаймыз. Так, мына жерде тоже аша алмаймыз. Так, так, онда, достар, кеттік біздер деген неге, магазинге кірейік. Ё-моё, достар. Так, бұл жерде деген, там, мына жерде жетондар, осы жерде обмен жасауға болады. Мінекей. Бізде он екі мың үш жүз тоқсан самоцветов бар, достар. Так, бұл жерде дейін он бес мыңның пагы бар екен, иә, ашатын. Соны ашу үшін ақша жинаймыз ба, или аз-аздан аша береміз ба? Мен қараңдар, 15 мың пагы 2 рет ашуға болады екен. Ішінде Ямал бар, Ван Дейк, Холланд, 107 Тюрам, Роналдиньо, Бекхэм, Ривалдо, сосын оқи алмай қалдым. Макелеле, короче, сондай 107 легендалар бар. Кумир ма, легенда ма, сондай бір нәрсе достар. Так, бізде түсіріп жатыр екенбіз. Так, онда кеттік, дополнительный времяны қарап көрейік. Так, события, ежедневный набор. Так. Так, мынандай бізде красный пакет деген шығыпты. Сондай красный пакетті ұтып алатын болсақ, біздер деген 102, 107 ма, по-моему, соны аша аламыз, иә. Достар, мына жерде дополнительный времяда менде деген жетон бар еді, алты мыңдай ма, соны просто так кетіп қалыпты достар. Қалай сонда, либо бұны обновлять етіп жетондардың бүкілін алып қойдым ма, сондай бір нәрсе болды. Әйтпесе менде 4-5 мың ба, 6 мың ба жетон бар еді достар, соны алып қойыпты. Соны түсінбедім, ё-моё. Ой, ё-моё, бұл жерден онда біздер деген Пау Торрес табамыз. Так, мына жерде, короче, осындай достар. Пакет керек бізге, пакет. Так, енді деген давайте осы жерден, так, пактар ашайық достар. Так, мына жерде мен ойнап Маскарананы алып тастадым, 91 Маскарананы. Енді деген, путка кумируды басайық. Так, бұл жерден де мен алып тастадым. Давайте осыны 100-ге ашатын боламыз. Ең бірінші наградамыз қандай түседі екен, соны бірге тамашалайық деп қоясың, короче. Ой, ё-моё. Алпыс бес, жетпіс төрт түсті ғой бізге. Достар, давайте 400, бізде қанша подписчик еді өзі? Бізде төрт жүз сексен бір, төрт жүз жетпіс нәрсе ме, сондай подписчик ұмытып қалдым, ё-моё. Давайте 500 подписчикке тез тез жеткізіп тастайық, достар. Осы видеоны до конца көріп, арнаға жазылып, комментарий жазып, колокольчик басыңыздар, лайк басыңыздар. Және де, описаниеда тұрған менің Black Russia түсіретін екінші каналыма да жазылып кетіңіздер, достар. То есть бірінші каналыма, бұл екінші канал. Осы қазақша FIFA. Так, короче, сондай. Так, енді претендент аға кірейік. Осы жерден тоже бір нәрсе ашамыз, достар. То есть анау, екі игроктың суретін табу керекпіз. Соны ашатын боламыз. Так, бізде әдеттегідей Қазақ Телеком осылай қатады. Өздеріңіз де білетін шығарсыздар. Так, мына жерде ойнап тастадым барлығымен. Менде енді 100 тотидің жетоны бар. Так, мына жерден бізде деген видео көріп немесе сатып аламыз жетон, бізге ол керек емес. Кеттік, ең бірінші 50-ге ашамыз. Бізде қандай игрок түседі екен? Бізде, Вирджил ван Дейк түсті достар. Енді астындағысын ашып көрейік, астындағы кім түседі екен? Астында бізде деген Мусиала түсті достар. В общем, екеуі бір-біріне келмейді. Короче, келген кезде біз деген ана жақтан наградаларды алатын едік. Так, галерея Тотида бізде не бар екен? Бұл жерде, по-моему, дым жоқ, иә? Так, бұл жерде жетпіс бес тоқсан жетіні алып тастадық. Так, мына жақта да ашатын пактым жоқ галереяны де, мынаны ашып тастадық тоже. Так, мына жерде деген бізге фрагмент береді екен, Тотидің 150. Ол фрагментті қай жерге қолданамыз, оны әзірше білмеймін, достар. Может, алда тағы да басқа вкладкалар ашылған кезде қарайтын боламыз. Так, қазір деген онда біздер он тоғыз мың үш жүз елу самоцветовке, пактар ашатын боламыз. Так, ең бірінші екі мың бес жүз самоцветовтікін ашып көреміз да, достар. Давайте екі мың бес жүз самоцветовке бір рет ашып көрейік. Ой, ой, бірінші рет түспеді, иә. Келесі бонусный игрок, сатылмайды. НП. Так, волкаут жоқ, бұл бізде тоқсан тоғыз бранд екен. Жарайды, достар. Онда енді, достар, мен деген, так, он бес мыңдікін сразу аша саламыз ба? Все, кеттік, достар, он бес мыңдікін сразу аша салайық. Так, бізде қатып жатыр. Все, кетті. Испания, ЦЗ. Так, мынау қандай клуб еді? Райо Вальекано ма? Ариадан деген 160, 126 миллион тұратын игрок түсті. Общий 102 ЦЗ екен. Бұл бізге вообще керек емес, достар. Сондықтан солай. Достар, менде екі Маскерано жиналып қалыпты. Енді Педриді 104-тен 105-ке көтеріп тастайтын боламыз. Повышение рангын басамыз, подтвердить басамыз. Енді 105-ке көтердік, достар. 106-ға көтеру үшін бізге 4 Маскерано керек болады, по-моему. Или 5-6 ма, сондай. Так, очки навыковты басамыз. Давайте оборонаны алайық. Үшеуін де полный алып тастаймыз оборонаны. И все, бізге енді оборонасы керек. Паста керек негізі, паста жарайды, енді. Былай да бере береміз ғой. Так, енді давайте бізде келесі күн, бізде деген тағы да 100 тоти А дегенде претендент Аның очкосын жинадық. Давайте енді осы жерден ашып көрейік. Может, бірдей карта түсіп қалатын шығар. Ван Дейк түссе екен, достар. Так, бізде қатып жатыр Қазақ Телеком. Осылай 5 сағат күтеміз енді, достар. Ренжімеңіздер, уайымдамаңыздар, қазір ашылады. Ол үшін 5 сағат қана күтсеңіздер жеткілікті. Оппана, достар, аузымызда айтқанымыз келді. Ван Дейк түсті, мінекей. 5 сағат қана күттік, Ван Дейкті алдық, өте керемет. Ең бірінші награда 100 монетаны жұлып әкетесің ғой, короче. Ван Дейк түсіп кеткенше екінші рет, кеше біреу түскен, бүгін біреу түсті, базар жоқ, достар. Так, енді бізде тағы да 5 сағат күтетін уақытымыз келіп қалыпты. Так, болса, ё-моё. 100 монетамызды алып кетеміз, короче, осындай. Енді деген давайте тағы да біреу ашамыз. Ең соңынан аша салайықшы, может, Мусиала түсіп кететін шығар. Так, ё-моё, тағы да 5 сағат күтеміз. В общем, 15 сағаттай күттік қой осы видеода ше. Бізде Федерико Вальверде түсті. Вообще Мусиала түскен жоқ. Енді деген біз путь к кумируды басайық. Осы жерден 300 жетон жинадық. Осы жерден 3 рет ашуға бізде шанс бар, достар. Давайте кеттік, басайық. Үстінен, ё-моё, достар, менде қатып мынаның статистикасына кіріп кеткен ғой, до того. Әзер дегенде жылжытып аламыз мына жаққа. Кеттік, біріншісін ашамыз. Маскерано түсті, өте керемет, достар. Так, келесісін ашамыз, екінші попытка. Кім түседі екен, либо не түседі екен, тез-тез 100 самоцвет түсті, ё-моё. Так, загрузка, одан кейін 1 сағаттау, енді бағанағындай 5 сағат емес. Так, кеттік. Біз соңғы шанс, давайте. Не түседі екен, көрейік. Волкаут бар ма бізде? Волкаут жоқ, бұл бізде 1,5 миллион монета. Сондай. Так, давайте алайық. Так, бізде басқа ашатын ешнәрсе жоқ, иә, по-моему. Жақсы, онда, достар, келесі кездескенше. Иә, осымен біздің видео аяқталып қалды, достар. Сіздермен бірге болған Қазақша FIFA арнасы. Давайте тез-тез 500 подписчикке жеткізіп тастайық. Ал ендеше, пока-пока, чао.